Шымкенттегі Қажымұқан атындағы орталық стадионда даңқты қақпашы Құралбек Ордабаев жүлдесіне арналған халықаралық турнир аяқталды. Сонымен қатар жоғарғы шеберлер мектебінде мыңға жуық спортшының басын қосқан тайквондо шеберлерінің республикалық біріншілігі бастау алды. Теңбіл доп қарбалған талай жастың күмірі болған аса шебер қақпашы КСРО спорт шебері жерлесіміз Құралбек Ордабаев жүлдесін арналған футболдан халықаралық турнир аяқталды. Құралбек Ордабаев кезінде атақ даңқ алысқа кеткен Алматының Қайрат командасын кейіннен Қазақстан футбол федерациясында басқарды. Жарысқа еліміздің бірнеше облысы мен Өзбекстанның жасөспірімдер командалары қатысты. Турнирді футболдан облыстық олимпиада резервін дайындайтын балалар мен жасөспірімдер мектебінің директоры Ермек Дәрменов ұйымдастырды. Бұл Құралбек ағамыздың турнирі жылда дәстүрлі түрде өтіп жүрген турниріміз. Жалпы осы жарысқа 12 команда қатысып жатыр. Оның ішінен көршілес елдерден қазір келген Өзбекстанның Гуйнуткор академиясы келіп отыр. Ақтысында Шымкент қалалық нөмірі 7 футбол мектебінің командасын пенальтиден ұтқан Оксюшер командасы бас жүлдеге иелік етті. Қола жүлдені Ташкенттің Буниятгар командасының футбол академиясының жастары жеңіп алды. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерге Қажымұқан атындағы орталық стадион директорының орынбасары Құрманбек Ордабаев арнайы сыйлықтар табыс етті. Облыс орталығындағы ШВСМ спорт кешенінде таеквондодан Қазақстанның бірнеше дүркін жеңімпазы Қазақстан Республикасының спорт шебері Үштан Қарабелбеу иегері Сәкен Төлімбет еске алуға арналған республикалық ашық чемпионаттың жалауы желбіреді. Жарысқа республикамыздың барлық облысынан мыңға жуық спортшы қатысты. 4 жас ерекшелігі бойынша өткен сайыста Қазақстан чемпиондары анықталады. Кезінде Сәкен Төлімбет облыс құрамасының бас бапкері бола жүріп, ел спортында көш бастаған болатын. Талантты спортшының сол аманығына берік болған жерлестері бүгінгі жарыста да бас жүлде үшін күресетін құрама екендіктерін алғашқы сайыстардан көрсетті. Турнирдің салтанатты ашылуын жасаған таеквондодан Қазақстан Республикасы Федерациясының вице-президенті Шадияр Қондыбаев спортшыларға сәттілік тілеп, жарыста тек мықтыларын биіктерден көруіне тілектестігін білдірді. Қазіргі таңда Сәкен Төлімбеттің ұлы Дәурен Дүйсенов еліміздің 3 дүркін чемпионы атанды. Татамиде бақ сынасқан 4 жас ерекшелігі бойынша жекпе-жек қан жас спортшылар өз мықтылықтарын көрсетуде. Ордабасы командасының жаңа президент тағайындалды. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Әлібек Нұртаев жаңадан тағайындалған Юрий Бондаренконы ұжымға таныстырды. Бұған дейін Көкшетаудың 17 командасын басқарған Юрий Бондаренко бірінші лигада өнер көрсеткен көкшетаулықтардың сүйікті командасын Премьер Лигаға алып шықты. Білікті футбол маманының ұлы Ярослав Бондаренко Қазақстан чемпионатының қақпашыларының біріне айналғаны белгілі. Бондаренко басшылық ететін Ордабасы командасы 3 қазан күні өз алаңында Ақтөбе футболшыларымен шеберлік байқасады. Ілияс Жолдас, Асхат Мырзахметов, Олжас Байтов, оңтүстік ақпарат бағдарламасы.